Астанада 2,1 миллиард теңгенің көлік салығы төленбеген. Жауаптылар берешекті өндіріп алу үшін бірнеше нұсқа қарастырды. Доллар бағамы күн сайын қымбаттап барады. Оған не себеп? Толығырақ экономика топтамасында. Арма көрермен, эфирде экономика, студияда мен Сүндет Оралбек. Елордада 27 мың адам көлік салығын төлемеген. Берешектің жалпы сомасы 2,1 миллиард теңгені құрайды. Арнайы рейд кезінде мыңнан астам темір тұлпар анықтаған, басым бөлігінен өндірілген, ал 33 авто көлік айып тұрағына қойылды. Қазақстанның әрбір тұрғыны айына 17 жұмыртқа жейді. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше, 8 айда елімізде 3,3 миллиард данадан астам жұмыртқа өндірілген. Өткен жылмен салыстырғанда 2,1%-ке аз. Тауық жұмыртқасын өндіруде Ақмола облысы көш бастап тұр. Қазір дүкен сөрелерінде бірінші санаттағы 10 жұмыртқаның орташа бағасы шамамен 461 теңге. Доллар қымбаттап барады. Бүгін шамамен 2 теңгеге көтерілді. Ұлттық банк бағамы бойынша 1 доллар 473 теңге. Ресей рублінің орташа сараланған бағамы 4,9 теңге болды. Астанадағы валюта айырбастау орындарында 1 доллар 471-475 теңгеден сатылып жатыр. Ал Алматыда доллар бағамы 473-477 теңге аралығында құбылып тұр. Дәл қазіргі уақытта ақша айырбастау орындарында көрші ел валютасы 4,8-5 теңге аралығында саудалануда. Сарапшылар теңгені долларға ауыстыруға асықпауға кеңес береді. Бізге күту керек. Негізі біз үшін бәрі жаман емес. Паникаға бой алдырып, жүгіріп барып доллар сатып алатындай жағдай емес қазір. Доллар 500 баға жеткен жоқ мысалы. Бұл жаңағы қалыпты құбылмалы жағдай. Сондықтан мысалы адамдар қазір доллар сатып аламыз, сосын доллар одан да өсіп кетеді деп ойласа, ұтылып қалуы мүмкін. Елімізде зейнеткерлер саны 2,3 миллионнан асты. Бұл соңғы жылдардағы ең жоғарғы көрсеткіш. Биыл жиынтық зейнетақының орташа мөлшері 120923 теңге. Ынтымақты зейнетақы мөлшері 83092 теңге. Базалық зейнетақы 37831 теңгені құрады.